Сіздермен бірге бұл Той Тайо. Біз бүгін кімнің үйі әдемі екен деп не қыламыз. Соны көріңіздер, бағалаңыздар, комментарий жазыңыздар. Кімдікі әдемі екен. Мынау мынау Балнұр. Қарындас. Қарындасымдікі әдемі ма, әлде менікі әдемі ма? Көрейік. Давайте үйімізді бастаймыз. Мен мына жақта аламын. Давай, достар. Ол қақ таңдарын білмей тұр. Мен ашып. Кесіне қана соған. Жоқ, өзім жақпай. Ей, достар, енді біз видеомызды бастайық. Мынау ақтың алмаздан соғылған. Давай, кімдікі әдемі болады екен көрейік. Мынандай аламыз. Ал мен мынандай. Қазір күтемін. Хей, достар, сонымен біз өзімізге керек заттарды алып алдық. Ал енді біз кеттік. Кеттік. Саңға не салды? Достар, қазір видеоны бастаймын. Ай, бастаймын, бастаймын. Бірақ үйдің іші бар болу керек. Бір күнде бір заманда заманда. Неге салған? Қараңыз. Үйімізді аяқтағанша біз стопқа қоямыз. Хей, достар, біз видеоны жалғастырамыз. Кеттік енді. Үйлер соқ болдық. Мына Балнұрдың үйі. Сенің үйіңнен бастаймыз ба, әлде менің үйімнен бе? Е, давай сенің үйіңнен. Қараңыздар, мін. Не қылды? Қараңыздар, мін, достар, осы үйі сандығында енді сандықта түк жоқ. Маған қараңыздар, осындай екен. Қараңыздар, қараңыздар. Охо, мына іште несі бар екен? А, ана іште екен ғой балконның несі, мен оны. Ей, мынау немене бар, е? Сатып қоймағансың ба ана іште, е? Шыға алмай қалдық қой. Қарадық тұр ғой. Ема, әні менің үйім тұр, әні, әні. Давай, менің үйіме қарай кеттік. Кеттік. Міне менің үйімнің есік жағы. Е, ха, е, кірме! Паш. Кірме! Шық, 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 үйіңді жаса. Қараңыздар, мынау үйдің жастықтары, бүйтіп бар. Мынау шифонерім, сандығымда түк жоқ. Міне мынандай. Мына жерде бүйтіп балкон бар, бүйтіп қарап тұратын, мынау жүретін. Мына жерде бүйтіп жүгіріп түсетін бар, бүйтіп. Көрдіңіздер ме? Не кетеміз? Өсті жүгіретін. Кімнің үйі әдемі көрейік. Мынау Балнұрдың үйі алмаздан жасалған. Ал менікі анау мына жерде. Міне мына жерде терезе бар. Бірақ ішінде түк жоқ. Давай, кімдікі сырттан қарап көрсетейін бүйтіп. Мен менің үйім өзіме ұнап тұр, сіздерге де ұнайтын шығар деген ойдамын. Бүйтіп апарамыз, бүйтіп апарамыз. Міне ана іште терезесі жоқ. Ал енді Балнұрдың үйінің сыртын көрсетейін. Балнұрдың үйінің сырты әдемі. Мына сыртын. Давай, сау болыңыздар. А, достар, мен видеоны өшіруді ұмытып кеттім. Соққы.